Армысыздар, менің есімім Әйгерім Батырхан, каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі айтпағым Атамекен кәсіпкерлер палатасы, сондай-ақ Алматы қаласының әкімдігі және де басқа да әкімдіктер шағын бизнесті қолдау мақсатында ол кісілерге грант береді. Грантты сондай-ақ жастарға, көпбалалы аналарға, жалғыз басты аналарға, жалпы көмекке мұқтаж жандарға, өзінің бизнесін, өзінің кәсібін ашамын деген жандарға тегін оқу курстарын өткізеді. Ол оқу курстарынан жаңағы сертификат береді. Ол оқу курстарын бітірген адамдар сондай-ақ түрлі грантқа ие бола алады. Грант дегеніміз ол жаңағы қайтарымсыз ақша. Демек, сіз оны несиеге алмайсыз, кредит емес, ол жаңа қайтарымсыз сізге беріледі. Ол сіздің жаңағы бизнесіңізді бастап кету үшін, өзіңіздің жаңа кәсібіңізге бірінші керекті жараққа ақша ретінде беріледі. Оның көлемі менің білуімше 250 мың теңге, 500 мың теңге, және де ары қарай әрине кете береді. Сондай бір гранттардың бірін менің әпкем Айнұр Батырханова сондай грантқа ие болды. Осы жақында ғана. Ол үшін ол кісі жаңағы Атамекен кәсіпкерлік палатасының ұйымдастыру бойынша өткен курстарды өтті. Бір емес бірнеше курстан өтті, сертификат алды, бизнес-план жазды. Сіздер қорықпаңыздар, ол жаңа курстар өте қиын емес, жалпы тек қана өзіңіздің жаңа икеміңізге қарай таңдайсыз, оны сіздерге ешкім де мәжбүрлемейді. Бизнес-планды жаза алмаймын, оған жаңа басым жетпейді деп қорықпаңыздар, ол да ешқандай да оның да қиындығы жоқ. Интернетте ғаламторда бәрі тұр. Сол шаблонды алып, жаңағы оған өзіңіздің бизнесіңізді қойып, көшіріп жазыпсаңыз да болады. Сол жерде отырған кісілер де, олар да жаңағы комиссияда отырған кісілер, олар да түсінеді сіздердің нағыз кәсіпкер емес екенін. Жаңағы бұл жайында көп оқыған, тоқыған, жаңағы мағлұмат алған адамдар емес екендеріңізді түсінеді, біледі. Сондықтан да олар сіздерге түсіністікпен қарайды. Олардың мақсаты жалпы сіздердің ары қарай өз жұмыстарыңызды, өз кәсіптеріңізді алып кету, өздеріңізге жаңағы ақша таба алатындай халге жету. Сондықтан да осының бәрін толық анық сіздерге айтып беру үшін жаңағы Айнұр ханыммен сұхбат аламын. Қараңыздар, көріңіздер. Бұл шығарылым жалпы мотивациялық түрде шығарылым болмақ, себебі көптеген адамдар маған жазып жатады, жұмысты қалай тапсақ болады, бизнеспен қалай айналыссақ болады, не істесек болады, қайда барсақ болады, кім бізге тегін оқу оқытады, кім бізге тегін жалпы дүние береді жаңағы оқуға, не істейміз, жолымызға ақша жоқ деп жатады. Сол кісілерге айтпағым, осындай жұмыспен қамту орталығында түрлі тегін оқытылатын курстар бар. Ол жайында менің алдыңғы шығарылымдарда айтып кеткенмін. Ол жерде сізге тек қана білім беріп қана қоймайды, жаңағы материалдарды өздері беріп қана қоймайды. Олар сіздерге сондай-ақ стипендия береді, шәкіртақы береді. Сіздердің жаңағы жолдарыңызды өтеу мақсатында 20 мың теңге көлемінде, қателеспесем, стипендия береді. Сондай-ақ тегін оқытады, тегін білім береді. Егер де бизнес-планыңызды қорғап шықсаңыз, болашақта кәсіп ашамын, кәсіпкер боламын, өзімді өзім қамти аламын жұмыспен дейтін болсаңыз, олар сіздерге жаңағындай гранттар да береді. Сондықтан да көп сөйлемей, жаңағы Айнұр ханымнан алған сұхбатты көріңіздер, қараңыздар, бір ой түйеді деген ойдамын. Атамекен палатасына барып тіркеліп жұмыссыздар қамту орталығына тіркелдім бірінші. Содан Атамекенге барып бизнес бастау курсын бітірдім. Сонымен қатар осы жұмыссыздар қамту орталығынан осы 3 айлық курсты оқып бітіріп, ол жерге керек документтар, курсқа жеке куәлік керек және жұмыссызбын деген анықтама справка, басқа ештеңе керек емес, адресная справка. 3 ай оқыдым. 3 ай ішінде көп нәрселер үйрендік, байпақ жасау, текемет сырмақ, бір сувенирлар және сумка,
әртүрлі бұйымдар жасап үйрендік. Соның ішінен мен өзіме жүрегіме жақын осы текемет сырмақ жасауды жөн көрдім. Көбі айтып жатады жаңағы тегін білім ол сапасыз деп. Сізге қалай болды? Жоқ, олай деп айта алмаймын, өйткені осы жүннен бұйым жасауды бізге сол Союз ремесленников қолөнер шеберлері солардан үйрендік. Сондай мамандар өте жақсы, жоғары деңгейде үйретті деп ойлаймын. Осы сабақ біткеннен кейін сертификат алдыңыздар. Ары қарай сіздерге жаңа кәсіп ашуға көмек берілді ме? Иә, әрине, сабақ 3 айдан кейін сертификат алдық. Сертификаттан кейін сол Атамекен палатасымен жұмыссыздар қамту орталығынан 500 көлемінде 505 мың грант алдым. Сол грантқа бөлінген 505 мыңға егін тігін машинкасын алдым. Сырмақ. Ол грантты яғни кімдерге берді? Және де ол грантты алу үшін сіз тағы да қосымша сабақ өттіңіз ба бұл 3 айдан басқа? Және де қандай документтер өткіздіңіз? Негізінде 3 айдан кейін қатысып алса да болады сол грантты. Бірақ мен өзім үшін ақыры бизнес ашатын болғандықтан толық бизнесті үйренсем, толық білсем деп мен Атамекеннен бизнес бастауды оқыдым қосымша. Негізінде тек осы 3 ай өнерді ғана оқып қатысса да болады, 505 мың алуға болады. Енді оқиым десеңіздер, өзіңіздерге жетілдіріп, жаңағы 20 күндік бизнес бастау курсында Атамекеннен бітіргендеріңіз дұрыс деп ойлаймын. Өйткені өз жерде де өте тәжірибелі мамандар, сондай керекті сабақтар болады. Адамда мынандай қорқыныш, мен ашсам бұл жабылып қалса, жүрмей қалса деген өзінің бір қорқыныштары болуы мүмкін адамдарда. Соның барлығынан айығып, адамға өзіне бір батылдық, сезім пайда болады. Мен өзімде солай болды. Сөйтіп бизнес бастауды оқыдыңыз, одан кейін сіз қандай документтер өткіздіңіз грант алу үшін? Грант алу үшін ол жерде көбінесе жастарға көп көмек беріледі. 29-ға толмаған жастар және көп балалы аналар, жалғыз басты аналарға және тек қана аналар емес, ол жерде көп балалы әкелер де жатады. Содан кейін малоимущий дейді ғой, соларға біріншіден көмек беріледі. Және жобасы керемет болып, өзіне сенімді адамдарға да беріледі. Ол жерге керекті документтер: оқу бітірген сертификат, удостоверение личности, содан кейін адресная справка. Егерде көп балалы болсаңыз, көп балалардың документі, малоимущий болатын болса, соңғы 6 айдың өзіңіздің және күйеуіңіз жұмыссыз болған жағдайда болса, заң түрде сол соңғы 6 айғы көрсеткішін алып келіп өткізесіздер. Одан артық ешқандай документ керек емес. Бизнес план жазу міндетті ме? Әрине. Оны мына 20 күн оқыған кезде бизнес план жазылды. Түсінікті. Сонымен жалпы 500 мыңды жаңағы бір айда бере ма, бір аптада бере ма? Жаңағы көп бізде қазақтарда жақсы көреді ғой, футбол етеді дейді ғой, анда жүгіртеді, мында жүгіртеді, сөйтіп жүгіртті ме сізді, жоқ әлде? Жоқ, ондай ешқайда жүгірту болған жоқ. Керекті құжаттарды алып келіп өткіздік. Сол құжаттармен бір ай көлемінде күттік, әрине. Счет аштық, ИП аштық бірінші. Сол ИП-ның атынан юридический счет аштық. Сол жерге сол 505 мың түсті.
Демек бұл шынында да рас нәрсе, мемлекет көмектесіп жатыр қазір. Әрине. Болашақта март айында инновация деген бар. Ол жерде 3 миллион грант. Алла қаласа, сол грантқа қатыссам деген ойым бар. Жалпы көп айтады жаңа 500 мың теңге деген не ол кәсіпкерге дейді. Сіз үшін қалай ойлайсыз? Сіз бастап отырсыз, жеткілікті ме? Әрине, ол 500 мың бәріне жете бермейді, бірақ ол да жақсы көмек. Мен мысалға оған 2 тігін машинасын алдым. Ол мен үшін өте көмек. Бастапқы кішігірім бастауға болады. Одан арғаратай әрине өзіңіздің қаражаттарыңызды қосу керек. Қандай бизнестерге, қандай кәсіпке басымдық берілді? Сіздің қасыңыздағы жаңағы 500 мың алған грант иелері кімдер болды? Ол жерде көбінесе мына өндіріс жағы, сол әркім өзінің өндірген заттары мына шетелден алып саудамен айланысатындарға көп берілмеді. Берілді, болды. Енді бір керемет жоба болса, бірақ көбінесе мынау алып сатуға емес, адамдардың өзінің қолынан істеген заттарға, осындай бұйымдарға көп берілді. Ол мысалға тек қана қол өнер емес, ол жерде асхана, наубайхана, тағы басқа салалар өте көп болды. Сұлулық салондары болды. Өте демек жаңа сұлулық салоны, бухгалтерлік жаңа қызметтер оларға да беріледі? Беріледі. Бізде мысалға алғандардың ішінде мысалға бухгалтер курсын ашып, осы жасымамағандарға үйрету, жаңағыны қалай ашу керек, документті қалай толтыру керек, соның барлығын үйрететін курс ашты бізде бір қыз. Және бізде болды тағы психологиялық кабинет, мысалға психолог, сондай кабинеттер ашуға да берілді жобалар. Мысалға реставратор дейді, көне заттарды жаңарту, сондайларға да берілді. Қол өнерге де, бұл әр адамның өзінің жеке идеясы, өзінің армандап жүрген, мысалға қолынан келетін ісі бәріне берілді. Текемет бұл міне біздің ата-бабамыздан қалған өнер. Қазір осы біздің Қазақстанда өте аз. Енді жасалмайды деп айтпаймын, жасайтындар бар, бірақ аз көлемде. Көбінесе мына байпақ, кішігірім бұйымдар жасалынады. Мысалға көйлектер жасайды қазір неше түрлі. Ал мына текемет сырмақпен айланысатындар өте аз. Бұл текемет мысалға міне 2 түс болып тұр мына жерде. Бірінші мына соңғы сұр түсті жайып аламыз да, қалыңдығын осы текеметке келетіндей оның үстіне мына оюды басамыз. Және болашақта міне тігін машиналар келді. Енді сол сырмақ тапсырыс бойынша біз мына кішігірім 2/1 көлемінде жасадық. Бұл реклама ретінде. Енді болашақта адамдардың тапсырысына қарай, көлеміне қарай жасаймыз. Және де сырмақ жасаймыз. Пальтолар жасасақ деген ойымыз бар мына көктемге. Қыз келіншектерге осындай міне байпақтар. Сол керекті бұйымдардың бәрін жасасақ деген үміттеміз, ойдамыз, жасаймыз бұйырса.